рахметолла құлов. сұр көбелек әңгіме алғаш мектеп табалдырғын аттағанда не бәрі алты жаста едім мектеп деп отырғаным мешіт қыста сол мешітте жазда елмен бірге жайлауға шыққа молданың алты қанат кез үйінде отырып оқимыз біз үшін ода мешіт молданың емес алланың үйі бұл үйдің табалдырғын аттағанымша оқып жүрген балалардың оның ішінде өз ағам қияқбайдың әрбір сөзі жүріс тұрысы мен үшін соншалықты қол жетпейтін ұстындай көрінетін осылар сияқты болсам осылар ұстаған қалам қағаздары мен кітаптарындай мүліктер менде де болса дейтінмін ішімнен қастарына барып бәрін ұстап көргім келетін бірақ олар көбіне маңына жуытпайтын тиме кірлетесің бүлдіресің деп зекіп те де тастайды кейде қолымды жайнап тұрған шоққа созған жандай шошып кетіп тартып аламын да кітапқа әуесім арта түсіп көз алмай қараймын шіркін ай, қашан өсер екенмін тезірек үлкейіп мешітке барып молдадан сабақ алатын күндер болар ма екен кейде қияқбай кітаптарын менің бойым жететін жерде қалдырып өзі ойнап кетеді сол шақта күнім оңынан туады қияқбайдың кітап дорбасын алып еркін ақ ұстаймын көремін әр кітаптың басынан түсіп ең соңғы бетіне дейін аударып оқып шығамын әліпті таяқ деп білсем де оқығышақпын ақпын ернім, -ернім күбірлеп бір беттен соң бір бетті аударып тастаймын бір күні сондай белшемнен батқан қызық үстінде отыр едім әлдекімнің зекіген сөзінен шошып кетіп қолымдағы кітапты тастай бере жалт қарасам қияқпа екен қап бүлдірдің ау кітап десе осы не сайтаның бар ә мынауың не деп ол байқаймын онша ашулы емес сонысын сезе қойдым да жалына тіл қаттым тәте айтшы кітаптарыңның аттары бар ма қияқбай менің дөрекі сұрағымды одан соң қиылып тұрғанымды қызық көрді ме әйтеуір жымиып күлді де бір бірлеп айта бастады ал мынаны не дейді деп ала мұқабалы бір кітапты көрсеттім өзін сондай ұнататын мұны шар кітап дейді ал шар кітапты оқысаң әр кітапты оқисың білдің бе сен оны қарашы тері ұстап отырсың ендігәрі тиетін болсаң өкпелеме таяқ жейсің тимеймін деп уәде бердім бірақ ішімнен шар кітап деп күбірлеп тұрмын мұны оқыған кісі әр кітапты оқи сөйтеді маған үйретші қане қалай оқиды өзіне үретше әуелі мұрныңды тазалап сүртіп алсаңшы мұны оқымай ақ жеңіммен мұрнымды бір сүйкеп төмен түсіп бара жатқан шалбарымды жоғары көтеріп қойып қияқпайға жақындай түстім мұрнымды сүрттім тәтем міне қарашы тап таза енді оқышы қане оқышы тәтем кітаптың бір бетін ашты да шұбыртып кетті ынтызарым ауа тыңдап тұрмын бірақ түкке түсінбедім күндегі естіп жүрген сөзімізге мүлде ұқсамайды біраз судыратқан ол дереу кітаптың бетін жапты да маған қарап қалай бір нәрсе ұқтың ба деп сұрады мен түсіндім дегендей басымды изедім е адам болады екенсің деп мәз бола күлген тәтем қобырап шашылып жатқан кітаптарын жинастырып шығып кетті келесі жылы мені молдаға әкемнің өзі алып барды бұл бір жұрт жазғы жайлауға шыққан кез еді күллі әлем құлпырып тұр айнала жұпар аңқиды аяқ астындағы жер емес әдейі төсеп тастаған зер барақ кілем сияқты бала оқтатын молданың үйі басқа үйлерден сәле оқшаулау тігілген шоқшар сақалды қарамолдаға әкем тура былай деді сүйегі менікі еті сенікі мол Қара қарамолда әнте қысықтау келген көзімен маған қарап отырды да қомсынғандай оқимын дейсің ә осы сенің атын кім еді деді мен бе мен шар кітаппын үйдегілер ту күлді жіңішке жез мұртын ширатып менің әрбір қылығымды бақылап отырған әкем де жүзі жайнап күліп қапты бетім дуылдап кетті жылауға шақ қалғандаймын Қияқпай мен баяғы бір әңгімемнен кейін үйдегілер мені осылай шарқытап деп кеткен әттең қазір өзі жоқ әйтпесе онымен жан жағыма қарадым ту ана шүйке бас тоғыз тоғызбекті қара Шегін басып аунап қапты жылап жіберер едім сол аяқ қолы шиде ыржақайға мазақ болармын деген ой келді ме әйтеуір қатая қойдым Шынаты рахат деп отыр әкем жаңағы қияқпай татемнің қойған аты деп тоғызбекке ала көзімен қарап тұрдым ол өзі менен бірнеше жас үлкен және тым сүйкімсі сумақа еді кебежеден нан жегені үшін шешесінің үнемі қарғап сілеп кейде ұрып та алатынын білемін көрші үйлердің сөресінен құрт жымқырып кететін әдеті тағы бар қазір кісімсіп қалғанын қара е рахат қандай жақсы қане отыршы мына жерге деп молда қасына шақырды бүгін апам таңертең ғана пісіріп ақ орамалға орап берген бірнеше қаттама нанды молданың алдына қойдым да оған қоса әкем берген қанша екенін білмеймін біраз ұсақ ақшаны алақанына салдым Молды екен қолын жайып күбірлеп бата қылды одан соң молда әкем әдейі жасап ала келген алақандай тақтай бетіне сия қаламмен әліппе жазып берді де бірнеше рет қайталап оқытып енді соны жаттап біліп ал деп балалардың ең шетіне отырғызды әкем мені тастап кетіп қалды класс дейтін класымыз сол үлкеніміз де кішіміз де молдайының ішіндеміз Қазғатар сөкелеп отырып әркім өзінше өз сабағын бардаусымен оқып отыр сырттан тыңдаған адам тек қалың орманды басына көтере шуылдаған әр құстың үнін естігендей ғана әсерден бөтен ұғары жоқ еді бимен деген ұзын бойлы бір жігіт молданың көмекшісі екен сол ғана ұстаздың оң жағында сызылып отыр кейде екеуі күбірлеп сөйлесіп те қояды бір кезде молда бізді бименге тапсырды да басына сәлдесін жылмита орап тысқа шығып кетті соңынан қайда баратынын бақылап қайтқан балалар оның жақын жердегі бір төбенің бауырында тоғызқұмалақ ойнап отырған ауыл қарттарына барып қосылғанын айтып келді Беймен бізге шуылдатып азырақ оқытты да ерік берді балалар түс болды шаршаған шығарсыңдар ә далаға барып демалыңдар бірақ ұзап кетпеңдер ұрысып төбелесуші болмаңдар онда ауыр жазалаймын деді осыны айтты да бимен молданың орнына көсіле жатып аяғын созды біз ұядан ұшқан балапандай сыртқа жүгіре жүгіре шықтық дала тамылжып тұр шаңсыз бұлтсыз аспанға жап бір көріністе екен тас төбеден қараған күн тіпті ыстықтай емес оқта текте елпеткен еткен жібек желмен ойнағандай бастарын шұлғып қап теңселіп тұрған көк майса үстінде асыр сап ойнап жүрміз бір заматта тоғызбек екеуміз кездесіп қалдық ей шар кітап деп мені нұқып қалды ол онымен де қоймай сойдақ тістерін ырситып күліп мазақтап тұр жылтыраған көзімен екелі келер келмес тар маңдайында бір ақ бет аузында масаттанған мақтаныш бар иә мен шар кітаппын ал сен кімсің тоғызбек бұрынғысынан бетер даралана түсті шар кітап болғаныңа сенің деп балағат сөз айтты шыдай алмай кеттім кебежеде нан ұрлайтын ұры деп тілдедім екеуміз айқаса түстік тоғызбек үлкендігін істеп мені домалатып ұра бастады астында жатсам да қарап қалмадым қолыма қайдан түскенін білмеймін қойдың ит мүжіген әбден қурап біткен омыртқасы іліге кеткені бар емес пе тоғызбектің қақ шекесінен төндіріп жібергенімде қан бұрқ етті өзімнің де зәрем қалмай жүрегім зырқырап қоя берді де жеген таяғымның бәрін ұмытып не істерімді білмей жалтақтап тұрып қалдым мықтым безілдеп қан саулаған маңдайын қос қолымен басып дөңбекшіп жатыр не болды ойбай не болды саған деп тоғызбектің менімен жасты інісі кенжебек көбелек қуып ойнап жүрген жерінен ентіге жүгіріп келді өзі нағыз жынды сотқар қу болатын қан қақсап жатқан ағасының үстіне үйіріле құлап шырпыр болып жүр маған қарап жұдырығын түйіп ұрғанның әкесін көрсетермін дейді ол кіжініп менде үн жоқ өзге балалар да не істерлерін білмей тоғызбектің төңірегіне үймелеп қалған осы кезде үйден еріне басып бимен шықты көк құтандай сорайған арық жігіт еді қазір иілген доға сияқты бүкшиіп ербиген үлкен екі құлағы тікірейіп бізді шақырып тұр ал енді шар кітап осымен оқуың да біткен шығар деп еңсем түсіп салбырап келемін әзірейілдей зіркілдеген бимен қарсы алдына шөкелетіп отырғызып қойды сен өзің ә дейді ол жіңішке шіңкілдек даусына мән бере созып тентек екенсің ғой құдайдың үйінің табалдырығын аттамай жатып біреудің басын жардың ә мыңқ етер менде әл жоқ төмен қараған басымды көтеріп алуға да шама келер емес өзің қараңдаршы ей былқ етпейді қандай қайсар едің а ә? үш төрт бала үйдің сыртында тоғызбектің маңдайын жуып жүр олардың не айтып жатқандарын естіп қалдым ой шылымбас басау дейді біреуі түкте болмапты ғой әшейін сәл ғана тырнап кетіпті дейді екіншісі осыған да жылап жер көкті басыңа көтеріп жүрсің бе ой шылым бас. ойнап жүргенде не болмайды ойнағанға жылаған таз болады деген балалардың сөз сыңайы осындай тоғызбектің басы жұдырықтай ғана тіпті кіп кішкене болғандықтан оған шылымбас деген лақап тағылып солай аталып та кеткен мынауың бас емес қағанақ екен ғой шертіп қалса пақ ете жарылып содан кейін дереу біте қоятыны қызық екен сырттағы мына сөздерді естіген сайын тіріліп келемін еңсемді көтеріп балалар жаққа қараймын бимен дамула оларға даусы шаңқ ете айғайлады болдыңдар ма келіңдер мұнда дабырлап балалар кірді дамулеке түк те болмапты әшейін дейді бір бала қысыла шиық-шиық күліп мен тіпті шекесі ойсырап ойылып қалған екен десем дейді және бір дауыс шылымбастың маңдайына қарадым расында да сонша жер ойбайлайтындай дәнеме жоқ қаны тыйылған сол жақасының үстінде тырнақ орнында ақ сызық тұр соған бола сонша қан қақсағанына өзі де бетін басып мырс мырс күле берді қабағын түйіп алған бимен ғана тұнжырап отыр алланың атымен сөйлеймін ә дейді ол тырнаның мойнындай ұзын мойнын қоқилана соза түсіп бұл үйде қазір молда жоқ оның орнында қалған менмін тас төбемде құдайдың өзі қарап тұр екі иінімде екі періште аузыма сөз салып алла тағаламның бұйрығын орында деп сыбырлап отыра айыптыларды жазала дейді бір мен ғана емес жас шәкірттер тегіс еңселері түсіп бастарын төмен салып мүлгіп қалған Пименнің ақыры ә мен бітетін әрбір сөзі төбемізден құдық қазғандай шымшым -шым батады ал бәріміздің желкемізден қарап тұрған құдай менің көз алдыма еңгезердей біреу боп ол біз отырған үйдің түңлігінен түксеген қабағын түйе үнсіз қарап отырған сияқты Әлде қандай бір ауыр салмақ мені езіп жерге батыра түсіп жаныштап бара жатқандай бименнің иықтарына жайғасып алған періштелерді көргім келді бірақ басымды көтере алмаймын апырмай олар бименге не айтып жатыр екен алдымен құдайдың үйінің табалдырығын аттамай жатып тентектік жасаған мына құртақандай бала шәкірт мені жазала деп тұрған ақ шығар осындай ойлар өзімді әбден есенгіретіп тастады қыбыр етуге мұршам жоқ дәл осы кезде үйге кенжебек кіріп келді шаңқылдап мені әлі балағаттап жүр манадан бері оның даусы естілмеп қайдан келтекен. мен саған маңдай жарғанды көрсетейін дейді ол тызылдап мен жер сүзгендей боп отырған менің оң жағыма қалай кеп қалғанын білмеппін қолында бір қасықтай қу оның бір найзаның сүңгісіндей үшкір тістеніп дір, дір еткен кенжебек енді қайтер екенсің қолға түстің бе мына мен ана жылтыраған көзіңді ойып аламын қазір білдің бе иттің деп найза сүйегін дәл көзімнің тұсынан сумаң сумаң еткізеді есім шығып кетті сол кезде бименнің даусын естіттім ах бәтша қарай дейді тамағы қырылдап жоқ дамулла мен мына істік сүйекті әдейі үйден барып әкелдім жасырып тығып қойған жерімнен зорға таптым бас жарғанды көрсетем бұл шар кітапқа бимен ашулану орнына қық қық күледі кенжебекке өзінің сол сиқымен желбере түскенін ойлайтын ол жоқ сияқты әлде иықтарында отырған періштелерінің аузына салған алла сөзі сол болған мекен. екен кенжебек өршелене дікең дікең етеді қолындағы қаруы көз алдыма келіп келіп қайтады мен түгілі өзге балаларда да үн жоқ әне тиеді міне деп отырмын ағып түскен көзімді көріп қалғандай да боламын кенжебектің қолы бетіме жақындаған сайын денем шымыр шымыр етіп көзімді жұмып жұмып аламын сонда да бас көтерер шама жоқ әй қойсаң ә дейді бимен тағы да қырылдап бірақ даусында бұйрық қорқыта үркіте айтқан салмағаз. Тенте кенжебек тісін қайрап күжіне түседі де менің бетіме істігін бір еткізіп сұғып алуға сәл сәл ақ қалғанда қолын тартып алады тоқта ә кәне бәрінде маған қараңдар басымды көтеріп пименге қарадым ол үйдің ішінде далбаңдап ұшып жүрген үлкен сұр көбелектен екі көзін айырмай отыр екен аузы ашылып сонша бір қызыққа батқан жандай тамашалап қапты осыны ә деді бимен ұзын кеңірдегін соза түсіп кімде кім бір жеріне зиян еткізбей ұстап ала алса сол құдайдың нағыз сүйген құлы болып есептеледі кәне кенжебек әуелгі кезек сенікі болсына жылтыраған көп көздер көбелекке ауысты өліп тірілгендеймін қазірше жанымда алып қалған көбелекке мен де күлімсіреп қараймын көбелек біресе кебеже үстіндегі жүкке біресе желбау мен басқұрға қонады әркімге бір бірден ақ кезек беремін қолды бір созғанда ұстай алмағандарыңа екінші кезек жоқ періштелерім солай деп отыра. Жүгістінде жүк әдемі сұрала қанатын қағып қағып қонып отырған көбелекке қарай кенжебек бара жатыр жүрісі білінер емес тышқан аулаға мысық сияқты аяқ басқаны да білінбейді әне оның епті қолы жылжып көбелекті шап беруге сәл қалды ойпырмай құдайдың сүйген құлы осы кенжебек болғаным екен егер ол көбелекті ұстай қалса онда мен көзіммен қоштаса беретін де шығармын тым тырыс ішімізден демалып отырмыз жүрегім лөп-лөп етеді кенжебектің саусақтары көбелектің ашылып жабылып тұрған қанатына жетіп ақ қалды әне ол шап берді көбелек далбаң етіп ұшып кетті иә бақ балалар ду күлісті мен де мәзбін кенжебек қап құдай ай қорғылдың ау дейді тістеніп көздері шатынап үй ішінде қай жерге қонарын білмей жүрген сұр көбелекке ызалана қарап қалған кезегің бітті ал енді тоғызбек сен ұста ә дамулла тағы да бір рет ер кезегі екіге дейін деген деп кенжебек бименге жалына бастады жоқ құдай екі сөйлемейді періштелерім солай деп отыр бимен соңғы сөзімен бірімізді және тыйып тастады орнынан сойған түлкідей ыржиып тоғызбек тұрды ол жұдырықтай басы қалтаңдап әлі ұшып жүрген көбелекке тырнаның аяғындай жіңішке ұзын қолын созады қонсын қонсын бір жерге ә дейді бимен көбелек керегенің бір басына қонды тағы қанатын кезек қағып отыр тоғызбек қорбан қорбан етіп жақындай берді бірақ көбелек оның ербеңдеген қолынан қорқып сол бойда ұшып кетті үй ішіндегі көңілді күлкі қайта дуылдады өзің тым епсіз екенсің ғой иә отыр ендігі кезек деп бимен көзімен біздерді сүзе қарап аз кем отырды да сен қалайсың ә деді маған ұстап көрсін дамула ұстап көрсін кенжебек пен тоғызбектен басқа балалар осылай деп шулап жатыр тұра ғой орныңнан менің періштем де бақытын сынап бақсын деп отыр көбелекті қолға түсірсең күнәң да жеңілдейді ә соншалық сақтықпен орнымнан көтерілдім бүгінге дейін бұл іспетті көбелектердің талайын ұстағанмын тіпті әп сәттің арасында ақ олар қолымда жүретін Таланың ыстығына шыдамай үйдің қою көлеңкесіне келетін мұндай көбелектер аңқауда болады тек айлаң болсын өзіме өзім беріппін. қане пәлем бір оңтайлы жерге қонып көрсінші оның үстіне деймін ішімнен екі көзің сау болып келешекте осы құдайдың үйінде оқимын десең мүлт жіберме егер ұстай алмасам көбелек көзімді қыздырып үй ішіне олай да бұлай да ұшып жүр тіпті қонатын ойы жоқ сияқты мен бір орында қаққан қазықтай сілейіп тұрмын мен ғана емес үйдегілердің бәрі құлаққа ұрған танадай селт етпей отыр тезірек бір ыңғайлы жерге қонса екен беймен бұйрығын өзгертіп басқа біреуді жұмсап қоймаса жарар еді іштей қаупым осы бір сәт буындарым дірілдеп жүрегім лобылып кетті солай тұрғанымда көбелек манағы кенжебек ұстай алмай қалған жүк кеп отырды ал шар кітап жайшылықта шебер ағын көрсет енді өнеріңді жүріп барам ба жүзіп барамы ба білмеймін кірпік қақпай қадалған көзім ғана емес бүкіл тұлғам бірақ мақсат үшін жұмсалған ол көбелек демімді ішіме тартып алғам бас бармағым мен соқ қолым жалпылдап тұрған қанатқа жетті сол кезде көбелек қанаттарын біріктіріп жұма қойды мен де шап бердім көбелек қолымда оның енді тек аяқтары ғана жыбырлайды балалар у да шу болды да қалды ентіге дем алып бименнің алдына жетіп бардым мінеки көбелек дамула алыңыз бимен көбелекті қолына алды қандай әдемі өзі ә дейді ол қырылдай күліп сен енді рахат күнәңді ақтадың періштелерім солай деді қане молда патшалар енді алаңдамай сабақтарыңды оқыңдар үйдің іші баяғы ызыңдаған әртүрлі әңге қайта толды тоғызбек пен кенжебек бұдан кейін маған ләм деген жоқ білім табалдырғын аттаған бірінші күнім осылай өтті де үйге көңілді оралдым әңгіменің соңы достар әңгімені соңына дейін тыңдап лайк басып пікір қалдырып әдеби арнаның дамуына үлес қоса отыруларыңызды сұраймын арнамыздан қай жазушылардың әңгімелерін тыңдағыларыңыз келеді оны да жаза отырыңыздар келесі кездескенше күн жақсы болсын сау болыңыздар